Мен, мен едім, мен едім. Мен Нарында жүргенде еңіреген ер едім. Исатайдың барында екі тарлан бөрі едім. Қай қазақтан кем едім, бір қазақпен тең едім. Өздеріңде хандардың, қарны жуан билердің ата Атаңдай даусын ақыртып, лауазымын көкке шаңыртып, сұлтанын суға сұлатып, ханшасын қақпа алдында жылатып, ернін еттей тесісіп, кеңірдегін кесісіп, жыраға басын түсіріп, жылғадан қанын ағызып, басын кессем деп едім. Еділдің бойы ен тоғай, ел қондырсам деп едім. Жағалай жатқан сол елге мал толтырсам деп едім. Еңсесі биік ақ орда, еріксіз кірсем деп едім. Керегесін кескілеп, отын етсем деп едім. Туырлығын тескілеп, тоқым етсем деп едім. Тақта отырған хандардың төрде отырған ханымын қатын етсем деп едім. Әлдилеген баласын жетім ешсем деп едім. Хан сусыны сары бал, сұраусыз ішсем деп едім. Ханның киген кіреуке күстіме кісем деп едім. Ат көтіне үңілтіп, артыма салсам деп едім. Тілекті Құдай бермеді, өздеріңдей хандарды осылай бір қылсам деп едім. Мен, мен едім, мен едім. Мен Нарында жүргенде еңіреген ер едім. Исатайдың барында екі тарлан бөрі едім.